Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біздің қарастыратын тақырыбымыз екі өрнектің қосындысының квадраты мен айырымының квадрат тақырыбы. Алдымен біз сіздермен еске түсірейік. Көп мүшені көп мүшеге көбейту тақырыбын. Егер көп мүшелердің екі өрнегінің мәндері бірдей болып, оларды көбейткен кезде біз былай қарастыратынбыз. А плюс Б көбейтілген А плюс Б. Бұл деп отырғанымыз бізде А плюс Б-ның квадраты деп те жазуға болады. Енді осы екі өрнектің көбейтіндісін қарастыратын болсақ, бір-біріне жеке-жеке көбейтіп шығамыз. А-ны А-ға көбейткенде А квадрат қосу А-ны Б-ға көбейтеміз. А-Б қосу А-Б қосу Б-ны Б-ға көбейткенде Б квадрат. Енді ұқсас мүшелерді біріктіретін болсақ, А-Б мен А-Б бірігеді. Тен А квадрат қосылған 2А-Б қосу Б квадрат. Осыдан оқушылар біз А қосылған Б-ның квадраты тең болады А квадрат қосу 2А-Б қосу Б квадрат деген формуланы аламыз. Жалпы алғанда, бұны қысқаша көбейту формуласы деп атаймыз. Енді ереже бойынша айтсақ, екі өрнектің қосындысының квадраты дегеніміз, бірінші өрнектің квадратына қосамыз екі еселенген бірінші және екінші өрнектің көбейтіндісіне қосамыз екінші өрнектің квадраты деген сөзді білдіреді. Демек, бұл формуланы қолдануға болады, қысқаша көбейту формуласы деп аталады. Енді екі өрнектің қосындысының квадраты деп те атауға болады. Ары қарай екінші, екі өрнектің айырымына келетін болсақ, мысалы А минус Б-ны көбейтеміз А минус Б-ға, бұны біз жазуға болады А минус Б-ның квадраты деп жазуға болады. Жеке-жеке көбейтетін болсақ, А квадрат минус А Б минус А Б плюс Б квадрат. Бұл кезде де біз ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Минус АБ мен минус АБ. А квадрат минус 2АБ плюс Б квадрат болады. Бұл кезде де екі өрнектің квадратын біз бірінші өрнектің квадратын азайтамыз. Екі еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісіне қосамыз екінші өрнектің квадратын деп айтауға болады. Енді оқушылар біз осы формулаға бірнеше мысалдарды қарастырсақ. Бірінші, екі өрнектің қосындысына мысалға келтіретін болсақ, 2А қосу 3-тің квадраты. Біз жаңа айтқан формулаға сүйенетін болсақ, бізде бірінші өрнектің квадраты 2А квадрат, яғни қосу 2 еселенген бірінші өрнек, көбейту екінші өрнек, қосу 3-тің квадратына. Тен 2А-ның квадраты бізде 4А квадрат, қосу 2-ні 2-ге көбейтеміз 4, 4-ті 3-ге көбейтеміз 12А, қосу 3-тің квадраты 9-ға тең. Енді екі өрнектің айырымына мысал келтіретін болсақ, екінші 5х минус 4y квадраты. Бірінші өрнектің квадраты 5х-тің квадраты
минус 2 көбейту бірінші өрнек көбейту екінші өрнек. Қосу екінші өрнектің квадраты. 5х-тің квадраты 25х квадрат минус 40х y қосу 16y квадрат. Оқушылар, біз бүгінгі өткен екі өрнектің қосындысының және екі өрнектің айырымының квадратына мысалдар келтірдік. Енді келесі сабақта осы формулаға байланысты бірнеше есептер шығарамыз. Әзірге сау болыңыздар.